Aslında. Бар болғаны 22 жаста, қараңыздар, 22 жаста әлем чемпионатының алтын жүлдесіне таласып жатқан палуан. Ал қарсыласы 26 жастағы Ахмет Усманов бейтарап тудың астында өнер көрсетеді. 2020 жылғы Белградта дәл осы Штарк аренада өткен әлем кубогының жеңімпазы. Өзге халықаралық бәсекелерде байрақты додаларда бір түртіп айтар жетістіктері жоқ. Енді міне кем дегенде өзінің спорттық ғұмырындағы өзінің түйіндемесіне жазып алатын жақсы жетістік. Кем дегенде әлем чемпионатының қазір күміс жүлдегері атанады. Ал егер де өзінен 5 жас кіші Владимир Гамкрелидзені тізе бүктірсе, онда әлем чемпионы атағын өз еншісіне жазады. Бейтарап тудың астында өнер көрсетіп жатқан бүгінгі жарыс күндегі танымал спортшылардың бірі атап өткеніміздей Абдулрашид Садулаев жартылай финалда есе жіберді. Ал оның бітіспес қарсыласы Снайдер болса, тіпті бәсекенің іріктеу кезеңінде жеңіліс тапты. Бұл салмақ дәрежесінен кейін, құрметті көрермендер, біз Ризабек Айтмұханның салмақ дәрежесіне ауысамыз. 92 келі, 2-1-дей қола жүлденің иесін анықтап барып, артынша Ризабек Айтмұхан әзірбайжандық Осман Нұрмагомедовпен алтын жүлденің иесін анықтайды. Сонымен қоса тағы бір отандасымыз бірден Ризабек Айтмұханның ізін жалғай жарыс жолына шығады. Финалдық кезеңде 57 келіде Мейрамбек Қартбай армениялық Арсен Рутюнянға қарсы өз өнерін ортаға салады. Мейрамбек Қартбайдың да қарсыласы осал емес. Сонымен белсенділік уақыты Гамкрелидзеға тиесілі. Сол себепті де Усмановтың еншісіне бір ұпай түседі. Аз кем басымдық Усмановтың еншісінде. Бүгінгі финал кезеңдердің әртесі мәтіп өткендей басты ерекшелігі барлық жеңімпаздар мен жүлдегерлердің есімі анықталғаннан кейін келесі жылы Париж төріндегі бәсекенің тағы бір жолдамасы 57 және 74 келіде сарапқа салынады. Бірден бәсеке аяқталғаннан кейін марапаттау рәсімдері жүзеге асырылғаннан кейін осылайша тағы да екі белдесуді шамамен түн жарымда сіздермен бірге тамашалауға тиіс боламыз. Біркен күрес әлемінің спортшыларға берілген 2-1-дей жолдамасын осылайша квартет сарапқа салады. Ендіше біз сіздермен бірге кемі 2, бәлкім 3 сағат көлемінде бүгілемдегі, орталық кілемдегі белдесулерді тікелей эфирде тамашалайтын боламыз. Бірінші кезең осылайша аяқталуға жақын, соңғы секундтар сырғып өтуде. 30 секунд үзілістен кейін палуандар қайтадан белсенеді. Қазір құлақ түріп көрейік, қандай ақыл кеңес айтады жаттықтырушылар. Иә, бәлкім дәл осы сәтте ең қажетті, ең құнды кеңестерде айтылып үлгерген болар. Жаттықтырушылар айқайға басып құлақтарына ақыл құйып жатқан жоқ, барынша тек қана өзінің шәкірті еститіндей бұл жерде бірден белсене кірісті. Усманов бұл жерде әлем чемпионы атағын еншілеу үшін екінші кезеңнің, көрдіңіздер ғой, алғашқы секундында бірден арыстанша алға ұмтылды. Үш ұпай Усмановтың еншісінде. Ахмет Усманов. Ал егерде Владимир Гамкрелидзе жастар арасындағы әлем чемпионы атағымен қоса ересектер арасында әлем чемпионы атағын
22 жасында еншілеп жатса, расымен ақ бұл дәл осы салмақтағы жаңа есімдердің бірі екендігі сөзсіз болады. Бүгінгі жарыс күндегі тағы бір жаңалық иесі Владимир Ганкрелидзе болмақ. Жарыстың ең алғашқы күнінде де бірнеше азулы палуан, олимпиада чемпиондары тіпті жарыс жолынан шығып қалған жағдайлар кездесіп жатыр. Осымен ақ Белград төріндегі бәсекеде қызықты. 2 минут әлде 2 палуанның еншісінде 3 байға Усманов алда. Ганкрелидзенің жаттықтырушысы енді өз шәкіртінен белсенді әрекет күтеді. Бір қамшылап алды. Қапталда отырса да көрдіңіздер ғой. Кілемдегі өз шәкіртінің әрбір іс-қимылын, әрбір қимыл қозғалысына барынша сипаттама беріп көмектескісі келеді, бірақ бұл жерде үміт артатын тек қана Ганкрелидзе өз шеберлігі. Усманов қарсыласының арқа тұсына шыға ала ма? Тағы да ұпай еншілейтін қызыл трикодағы палуанның мүмкіндігі бар. Ахмет Усмановтың қоржынына тағы бір ұпай түсті, есеп айырмасы ұлғая түсті. Ганкрелидзеға енді бір минутта белсенділік таныту қажет. Бейтарап тудың астында өнер көрсетіп жатқан спортшылардың бір күміс жүлдесі бар. 61 келі салмақ дәрежесінде Виталий Аруджевпен белдескен Абазгаджи Магомедов бұл жүлдеге қол жеткізген болатын. Жарты минут уақыт қалды. Енді Ганкрелидзеға уақыт жоғалтуға болмайды. Жарты минутта не бел, не белбеу кетеді. Ал Ахмет Усманов үшін алтын жүлденің ауылы алыс емес. Енді тек қана тас қамал қорғанысқа кетсе де бұл жерде ешкімде Усмановты айыптай алмайды. Қарсыластың қолдарын байлап ұстап көрдіңіздер ғой, өзіне жақындатқысы келмейді. Ал Ганкрелидзе 5 секунд қана уақыт қалды. Тіпті тамақ қарылып қалған екен бір жерде, бұл жерде жаттықтырушының. Иә, уақыт тапшы. Ганкрелидзе не істесе де бұл жерде 5 секундта қазір кездесудің өрнегіне өзгеріс енгізу мүмкін емес шығар. Ахмет Усманов осылайша бүгінгі жарыс күніндегі алғашқы әлем чемпионы атағын еншіледі. Менің чемпиондық белдігім қайда дегендей көрермендерге де жанкүйерлерге де бір қарады. Өздеріңізге мәлім, Ослода және Норвегия астанасында, Белградта да чемпиондарға алтын жүлделермен қатар чемпиондық белдіктер де табысталады. Осылайша Ахмет Усманов өзінің спорттық ғұмырындағы ең биік белес әлем чемпион атағын еншілеп отыр. Бұған дейін әлем кубогында жеңіске жеткен, Еуропа чемпионаттарында, құрлықтық додаларда, өзге байрақты бәсекелерде бағы жанбаған. Енді міне бірден 26 жасында әлем чемпион атағын еншілеп отыр.